Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Жетісу арнасында қорытынды жаңалықтар топтамасы. Студияда Шыңғыс Қалиден, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Бауырлас екі ел арасындағы ынтымақтастықтың жаңа сатысы. Алматы облысы мен Ыстықкөл аймағы бірлесіп жұмыс атқармақ. Бүгін Жетісу өңіріне арнайы делегация келді. Құттар қойнауына кие қонған Балқаш ауданының құрылғанына 90 жыл. Өңір жұртшылығы мерейтойды бар сән салтанатымен атап өтті. Қазанның екінші жексенбісі мүмкіндігі шектеулі жандардың мерекесі. Осыған орай бәрімізде бірдейміз, кемсітуді білмейміз атты мәдени спорттық шара ұйымдастырылды. Өзара ықпалдастықты арттыра түспек. Бүгін Алматы облысына көрші Ыстықкөл аймағынан арнайы делегация келді. Айырқалпақ ағайындар тобын Қырғыз Республикасы үкіметінің Ыстықкөлдегі өкілетті елшісі Ақылбек Османалиев бастап келді. Шекаралас жатқан қос аймақ басшыларының іскерлік кездесуіне Қазақстанның Қырғызстандағы төтенше және өкілетті елшісі Кәрім Көкірекбаев ұйытқы болыпты. Делегацияның Алматы облысындағы жұмыс сапар кестесі тығыз әрі маңызды. Жолдан келе сала олар алдымен әкімдік үйіне бас сұғып, аймақ басшысы Амандық Баталовтың қабылдауында болды. Қазақ қырғыз бір туған, әрі жағрапиялық жағынан да қолтықтаса бір жатыр. Алматы облысы көрші Қырғызстанмен 533 шақырымда шекаралас. Алыс-беріс, барыс-келіс, ежелден жақсы орнаған. Кегенмен түп аудандары тиіп тұр. Екі беттегі ағайын, кеген қарқара шекара бекеті арқылы да қатынасып жатыр. Ыстықкөл делегациясы Талдықорғанға тегін келген жоқ. Алматы облысынан шақырту алды. Соңғы 8 ай ішінде қос мемлекет президенттері 8 мәрте кездескені мәлім. Қазақстан елшісі Кәрім Көкірекбаев облыс әкімі Амандық Баталов та сол кездесулер аясында екі аймақтың тиімді ықпалдастығын арттыруға қол қойды. Аса құрметті Ақылбек Шарипұлы, құрметті Кәрім Назбекұлы, құрметті біздің қонақтарымыз, біздің Алматы облысының орталығы Талдықорған қаласы, жер жаннаты Жетісу өңірге қош келдіңіз деп айтқым келеді. Алматы облысы өздеріңіз білесіз, үлкен облыс. Елбасының туған жері, біз сонымен мақтан етеміз арқашан. Осы өңірде туған, өзінің туған жерін ешқашан ұмытпайды. Бізде елбасының туған жерінде жұмыс деп атырғанымызға біз ерекше қараймыз. Енді Алматы облысы туралы айтсақ, мына жақта Қытаймен 900 шақырым километр не шекарамыз бар. Сіздің Қырғызстан елімен 500 километрден астам шекараңыз бар. Алматы облысының орталығында үлкен мегаполис Алматы қаласы бар. Амандық Ғаббасұлы Алматы облысының инвестициялық мүмкіндіктерін насихаттады. Аграрлық сала мен туризмнің бүгіні мен болашағын таныстырды. Өзара тиімді тоқайласар тұстарды айтты. Ал Ыстықкөлде бар жоғы 5 аудан бар. Басты бағыты ауыл шаруашылығы мен туризм. Осы салада қатынасты арттырғылары бар. Мәселен, Ыстықкөл аймағының жылына тек Қазақстанға 30 мың тонна алма экспорттауға қауқары бар. 2017 жылы тек 300 тоннасын өткізіпті. Өткені бізге, арзан келгені сіздерге тиімді дейді. Жалпы жемістен өзге етпен бал саудасында жолға қойғылары келеді. Кездесуге бір қатар салалар басшылары мен бизнесмендерін ерте келіпті. Біздің жолығышудан көп шешілмей жатқан мәселелер бар екен деген сіздер де білесіздер, біз де білеміз. Көп мәселелерді құдай бұйырса шеше тұрған мәселелер, бірақ шешіле границадағы жол болсам қарым қатынас болып отырған мәселелердегі көп мәселелерді шешсек болып отырғандығын мен ойлаймын. Бұл встречадан кейіндағы көп встречалар болады, бір өзіменен шешіледі деп ойлаймын. Анан сыртқары емі шындығында көптен бері әзелтеден бізге жақсы сөз бар. Алысқы туғандан жақынғы қошына дейді. Жақынғы қошынабыз құдай берген өз өзінің бір туғанымыз, ордашымыз, Қазақ елі. Анын ішінен Ыстықкөл облысы Қырғызстан тарапты болса, бұл жақтан Алматы облысы болып отырады. Кәрім Көкірекбаев та елші ретінде Қырғызстан тарабының діттегендерін жеткізді. Басты тілектерінің бірі кеген қарқара шекара бекетінің маусымын ұзарту. Қазақстан Республикасы Сыртқы істер министрлігіне бекет мерзімі тағы 2 айға созылып, сәуірден қарашаға дейін жұмыс істесе деген өтінім жасапты. Алматы облысы билігі де ұсынысты қолдаса деген ойда. Осы кездесуді мен көптен бері жоспарлап жүргеміз. Оның ішінде екі премьер-министрға да бұл мәселе айтылды. Мен енді айтып кетерім, мына соңғы бір 8 айдың ішінде екі президентіміз, Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев,
Кыргызстан Республикасының президенті Сооронбай Шарипович 8-ші раз кездесіп отыр. 8 айдың ішінде 8 раз кездесіп отыр деген екі жақтағы қырғыз бен қазақтың арасындағы қарым-қатынасымыз, оның ішіндегі экономикамыз, оның ішіндегі әлеуметтік саламыз, өндірісіміз, ауыл шаруашылығымыз, шекарамыз күннен күнге бекітіп, күннен күнге екі елдің арасында жақсылықтар туындап атады. Одан кейін достығымыз өзінің орнын тауып, өзімен жақсылығы болып атады. Аталған мәселелерді қос тарап салтанат сарайында енді ғана аяқталған бизнес-форумда кеңінен талқылады. Ертең Қырғызстан делегациясы Алматы облысында оның ішінде Талдықорғанда атқарылып жатқан жұмыстармен таныспақ. Гүлжанат Бақылжанова, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Бүгін Нұр Отан партиясының облыстық филиалында жергілікті коалиция мүшелерінің отырысы өтті. Қатысушылар 5 қазанда Астанада демократиялық күштердің Қазақстан 2050 жалпылтық коалиция басқосуында қабылдаған үндеуді талқылады. Ел әл-ауқатының дамуына арналған маңызды құжаттың әр бөлімін талдап, медицина білім саласы мен баспана ең төмен жалақыны көтеру міндеттерінің орынды екенін қолдады. Сондай-ақ жолдауды іске асыруға қандай күштерді жұмылдырып, қай бағытта жұмыс жасау керектігін ортаға салды. Айта кету керек, өңірде жолдауды түсіндіру бойынша қазірдің өзінде бірнеше жиын өтіп, әлеуметтік желілер мен бақта жарияланымдар беріліп жатыр. Бір ғана Нұр Отан партиясы филиалының 345 бастауыш партия ұйымында 17 жиналыс өткен. Партия мүшелері телеарналарда сұхбат беріп, бақ беттерінде пікірлерін білдіріпті. Сонымен қатар интернет ресурстарында бірнеше пост пен мақалалар жариялаған. Биылғы жылы жолдау бәрін қарап оқып шыққан кездегі ой түйгеніміз елбасы осы қазақстандардың әл-ауқатын арттыру үшін нақты тапсырмалар берді. Оған бұрын соңды бөлінбеген 1,5 триллион ақша бөлінді. Осының бәрі біздің қазақстандықтардың жағдайын жасауға. Оның үстіне көптеген мәселелер білім саласына қатысты, денсаулық саласына қатысты, әлеуметтік салаға қатысты мәселелер көтерді. Осыны біз қазір азаматтарға түсіндіріп, бүкіл тұрғындарға жеткізуіміз керек. Елбасы жолдауын жүзеге асыру үшін бюджеттен 1,5 миллиард теңгеден аса қаражат қажет. Ол мемлекет қызметкерлері мен әлеуметтік сала мамандарының жалақысын көтеруге, кәсіпкерлікті қолдауға жұмсалады. Сонымен қатар мектеп, балабақша салуға, спорттық алаңдар орнатып, жол құрылысына да бөлінбек. Бұдан бөлек ауылды елді мекендердің инфрақұрылымын жөндеуге де қомақты ақша қажет. Осы орайда Нұр Отан партиясы қалалық филиалының өкілдері саяси құжаттағы әр бастаманы жеке-жеке талдады. Жолдауды насихаттау және ондағы мақсат міндеттерді іске асыру жолдарында ортаға салды. Тіпті бұл бағытта арнайы жол картасын әзірлеп жатқандарын да жеткізді. Яғни олар халықпен кездесіп, келер жылғы өзгерістермен таныстыруда қолға алмақ. Бүгінгі күні партия тарапынан елбасының тапсырмасына сәйкес реформалар жүйесіне қатысты 22 жоба қабылданды. Сол 22 жобаның аясында барлық сала қамтылған. Ол жерде денсаулық саласы әсіресе ерекше назар, мынау білім беру саласына бағытталған. Елбасы айтқандай, жаңа технологияларды меңгеру бағытында осы қаламыздың өзінде жаңағындай бір IT мектеп, бір IT сынып, екі IT орталық ашылды. Құттарып қойнауына кие қонған Балқаш ауданына 90 жыл. Қазақы қаймағы бұзылмай, бірлік пен ынтымақта өмір сүріп жатқан өңір айтулы мерейтойын кең көлемде атап өтті. Дүбірлі тойға киіз үйлер тігіліп, тойшылғау отандық жұлдыздар қатысқан концерттік бағдарламаны тамашалады. Ал көпшілік ауданның арғы бергі тарихын арнайы көрмеден көріп білді. Бақанастағы тарихи өлкетану мұражайында ауданның тарихынан сыр шертетін небір құнды деректер сақталған. 1800-ге жуық жәдігер бар. Мерейтойға жиналған қонақтар алдымен осындағы баға жетпес асыл мұраларымен танысты. Көпшілік әсіресе Дінмұхамед Қонаевқа арналған залда ұзағынан аялдап, тау тұлғаға қатысты мәліметтерге тағы бір мәрте үңілді. Өлімде ұшқан ұясы, туған ортасы, тәрбиеленген үйі жайлы, сонымен бірге еңбек жолын бастаған Таукен орнының диорамасы, оның кейін бабамыздың өзінің тұтынған саттары, сонымен бірге мемлекет және қоғам алдындағы қызметтегі өмір баспалдақтарын айқындайтын, содан мағлұмат беретін деректер толығымен қамтылған. Бақ дарыған Балқаштың 90 жылдық дүбірлі тойы орталық алаңда жалғасты. Мұнда ауданның жеткен жетістіктері мен білім және мәдениет ауыл шаруашылығы саласындағы нәтижелі еңбектері арнайы көрме арқылы көпшілік назарына ұсынылды. Ал Балқаштың тұнған тарихын өнерпаздары театрландырылған көрініс арқылы көрсетті. 90 жылдығын біздің мерей тойымыз құтты болсын. Сол тойға мінекей атсалысып,
Ағдыл ауылынан келіп тұрмын. Ал енді заманымыз жақсы, қазірімді той жақсы өтіп отыр. Әкеміз сол соғыстың ішінде болған, соғыстан аман есен келді. Мал шаруашылығында жұмыс істеп әкем. Сол ата-бабаларымыздың несі өмір тарихын көрдік қой жағасы спектакльде. Сол жүрегіміз кішкене ауырып, мен көзіме жас алып қалдым. Енді бұл тойға жеткен де бар, жетпей кеткен қайраткерлер, азаматтар көп. Біз енді мінекей бүгінгі осы 90 жылдық мерейлі тойға ілініп отырмыз. Осыған көп қуаныш, ауданның қуанышы, тыныштық заманымыз, өміріміз жарқын. Ауданда қазір 32 мыңға жуық адам тұрады. Халықтың әл-ауқатын көтеру, тұрмыс сапасын жақсарту үшін келер жылы елді мекендер көгілдір отынмен толықтай қамтылмақ. Орталықтандырылған ауызсу жүйесін жаңарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл туралы аудан әкімі баяндамасында айтты. Ғалым Тоқпейісов тұрғындардың негізгі күнкөрісі ауыл шаруашылығы екенін атады. 938 шаруа қожалық пен 93 жауапкерлік шектеулі серіктестіктердің негізінде 15 ауылдық округтің 5-еуінде осы күріш шаруашылықтары, егін шаруашылығымен айналасын ауылдар, қалған 10 ауылда мал шаруашылығыменен айналысып, бүгінгі уақыттағы жаңағы ауыз сөзімді айтқан 938 шаруа қожалықтардың негізінде мал басын өсіруменен айналысып жатыр. Балқаш ауданының құрметті азаматы. 90 жылдық тойға орай бірнеше азаматқа осы атақ бұйырды. Жұрт алдында марапатталып мерейлері тасыды. Облыс әкімінің орынбасары Ақан Абдуалиев өңір басшысының құттықтау сөзін жеткізді. Айтпақшы, тойға алыс жақыннан қадірлі қонақтар арнайы шақыртылған. Солардың қатарында атақты палуан Жақсылық Үшкемпіров пен кезінде облыс басшысының орынбасары қызметін атқарған Тынышбай Досымбетов те бар. Тәуелсіз мемлекет болғанымыздың өзіне 26 жыл болды. Соның ішінде мынау Балқаш елді қанша азаматтары өзі кім екенін, қандай екенін Балқаш ауданының шыққандығын көрсетіп, қанша бітірлік істеп, қаншама күрішті осы отанына беріп, халқымыздың әлеуметтік көтеруге атсалысқан азаматтар бәрі айтып атыр. Оның бәрі жайдан жай емес, осы бір ауызбіршіліктің арқасында. Балқаш ауданының өзінің тарихы терең, табиғаты бай, Жетісудің бір тамаша бір өлкесі болып есептелінеді. Жалпы халқына келетін болсақ, бұл жерде қаймағы бұзылмаған қазақ халқының бүкіл салт-дәстүрі, әдет-ғұрпы, әдебиеті мен мәдениеті қандай дүниесі болса да осы Балқаш ауданын іздеп табуға болатын жер. Бұл аудан өзінше ерекше, осы лезеннің бойына орналасқан, халқының құрамына келетін болсақ та 99% сол жергілікті тұрғылықты қазақ халқы болып есептелінеді. 9 белес, 9 асу, 9 шың. Балқаш ауданының 90 жылдық мерейтойы осылай өз сән салтанатымен өтті. Құтты мекендегі дүбірлі той ұлттық ойындармен жалғаспақ. Ботагөз Бейсенбай, Ербол Атантелов, Жетісу телеарнасы, Балқаш ауданынан. Рухани жаңғыру қоғамдық сананы жаңғыртуда тәуелсіз Қазақстан тарихындағы ең ауқымды және терең мағыналы бағдарламаға айналды. Ал оны іске асыруда облыстық ішкі саясат басқармасы жан-жақты жұмыс атқарып жатыр. Алайда елбасы өз жолдауында айтқандай, бағдарламаға тың серпін беру керек. Осы орайда басқарма өкілдері Қарасай ауданында жиын өткізіп, алда атқарылар нақты міндеттер мен бастамаларды ортаға салды. Өзара пікір алмасып, ұсыныстарын айтты. Семинарда сөз алған тарих ғылымының докторы Берекет Кәрібаев рухани жаңғыру бүкіл халықтық қозғалыс тудырған ұлттық санаға серпіліс әкелген мақала екенін атап өтті. Сондықтан жастармен жұмысты жүйелендіру қажеттігін алға тартты. Жалпы облыс бойынша мұндай бірнеше кездесу ұйымдастыру жоспарланып отыр. Осы үкіметке берілген 5 тапсырманың жартысынан көбі жүзеге асырылды деуге болады. Қазіргі кезде біздің ішкі саяси өмірімізде бір жалпы серпіліс бар. Яғни рухани жаңғыру арқылы баяғы ұмыт қалғандарды қалпына келтіріп жатырмыз, қатарымызға қосып жатырмыз. Және оған қаражат бөлініп, өлкетанулық сипаттағы музейлер, мұрағаттар бәрімен жүзеге асырылып жатыр. Яғни айналып келгенде бұл нағыз осы рухани жаңғыруға сөз жүзінде емес, нағыз іс жүзінде жүріп жатқан бүкіл халықтық қозғалыс. Енді әлемде болып жатқан ақпараттарды назарларыңызға ұсынамыз. Кезек жаһан жаңалықтар топтамасында. Қазақстан мен Ұлыбритания арасындағы сауда мәселелері заң жүзінде талқыланды. Лондонда ұйымдастырылған шараға Ұлыбритания халықаралық сауда жөніндегі департаменті, Лондон қор биржасы және ірі заң фирмаларының өкілдері қатысты. Қазақстан тарапынан Британ қазақ қоғамының және Британ қазақ құқық қауымдастығының мүшелері келді.
Тернате аралында Гамалама жаңартау атқылап, одан шашыраған күл 250 метр биіктікке дейін жетті. Осыған байланысты жергілікті билік тұрғындарды қауіпті аймаққа жақын бармауға шақырып отыр. Ресми деректері бойынша Индонезияда жер сілкінісі мен цунами нәтижесінде 1500-ден аса адам қаза тапты. Еске сала кетейік, өткен жұма күні осы аралдың Палу қаласында 6,1 балдық жер сілкінісі болып, шаһарға 2 метрлік толқын соқты. Насими Имадидин орта ғасырдың ұлы ойшылы және ақыны түркі жазба лирикасының негізін қалаушылардың бірі. Шайырдың құрметіне орай Бакуде арнай фестиваль өтті. Насимиді еске алуға арналған кештің қонақтары Әзірбайжан және шетелдік өнер қайраткерлері, ақындары және философтар келді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Елдана Сәрсенбаева, Анар Қуанышқызы, Жетісу арнасы. Қайырымды жандар назарына талдықорғандық Сергей Минков жоғары білім алып, өз секілді мүмкіндігі шектеулі жандарға психологиялық көмек көрсеткісі келеді. Жеті жыл қайта-қайта құжат тапсырып жүріп, тек биыл Жетісу мемлекеттік университетінің ақылы бөліміне оқуға түсіпті. Бір мүгедектігіне берілетін жәрдемпұл қанша үнемдесе де оқу ақысын төлеуге жетпей жатқан көрінеді. Сергей Минковты білмейтін талдықорғандықтар кемдеген карнавал шоу топының көңілді сиқыршысы жас күнінен талай білдіршінді қуанышқа бөлеген цирк әртісі еді. Мүмкін солай бола да берермен. Бірақ туасынаққа салған тағдыр оны орта жаста тағы да бір соққыға жықты. Жастайынан бірнеше рет зақымданған омыртқасы сыр беріп, екі аяқтан қалды. Өмірге құштар жігіт бұл қиындыққа да сынбады. Пауэрлифтингпен кәсіби деңгейде айналысқантын, бар шерін спортпен шұғылданып шығарып тастайды. Спорттық қондырғыларды да қолы шебер Сергей өзі жасап алыпты. Это моя мысль и моя мечта, это то, что я жоғары білім алу арманым еді. Бала күнімнен жан күйзелісімен арпалысып бақтым. Мүгедек адамдардың жан дүниесін жақсы түсінемін. Күйреуік мінезділерді жігерлендірсем, өмірге талпындырсам деймін. Мен осы күйімде сан спорттық жарыста жеңімпаз болдым. Сиркте өнер көрсеттім. Үйлендім де. 9 жасар қызым бар. Қазір арбаға таңылсам да бос қарап отырғым жоқ. Диплом алып, психологиялық кабинет ашқым келеді. Биыл Сергей көп жылғы мақсатын іске асырды. Жетісу мемлекеттік университетінің педагогика психология факультетіне оқуға түсті. 44 жасқа келсе де білімге ынтасы аса зор. Түнімен психологиялық кітаптар оқиды, күндіз лекция тыңдайды. Мемлекет белгілеген зейнетақысы 45 мың теңге. Арасында ұсақ-түйек басқосуларда фокус көрсетіп табыс табады. Бірақ жүруден қалғалы ол да сұйылып кетіпті. Ешқашан ешкімге қол жайып көрмеген ол оқудан шығып қалмас үшін көптен көмек сұрауға бел шешіпті. Менің жағдайымды естіп, өздері көмек қолын созғандар бар. Мыңда бір рахмет. Арнайы есепшотым мен Киви Амиянға 20 мың теңге жиналды. Ал тек жарты жылдық оқуғыны 200 мың теңге. Төлей алмасам сессияға рұқсат берілмейді. Мен білім алу үшін көмек сұрап отырмын. Құдайдан қайтсын. Соншалықты оқығым келеді. Қайырымды жандар көптігіне сенемін. Ынта ықыласы болса, мүгедек адамда қоғамға пайда келтіре алады. Сергей телеарнаға хабарласпай тұрып көп ойланыпты. Обаста ұялғандығын айтады. Ойлана келе білімге құмарлығы, арманына адалдығы редакцияға телефон шалуға итермелепті. Үлкен үмітте қалды. Көп түкірсе көлдеген, титтейде болса қол үшін бергісі келетіндер 8-777-834-5483 телефон нөміріне хабарласса болады. Киви Амиянының нөмірі 291-019-73. Гүлжанат Мақұлжанова, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда мектеп оқушылары арасында алау әскери спорттық ойындары басталды. Оған Жетісу өңірінің барлық аудан қалаларынан 20 команда келіп қатысып жатыр. Бұл жарыстың маңыз жоғары. Жеңімпаз атанған команда республикалық сайысқа жолдама алады. Алау әскери патриоттық ойынына 7 және 8 сынып оқушылары қатысып жатыр. Әр команда 2 қыз және 5 ер баладан жасақталған. Барлығы өз аймағында топ жарып, өңірлік жарысқа жақсы дайындалып келген. Олар 2 күн бойы сайыстың 6 түрі бойынша мықтыларын анықтайды. Атап өтір болсақ, 1000 және 1500 метрге жүгіреді. Кермеге тартылып, саптық дайындықтарын көрсетеді. Пневматикалық мылтықтан нысана көздеуден мергендерді саралайды. Бұдан бөлек туған өлкеге байланысты әңгіме құраудан сайысқа түспек. Ойынның мақсаты бұл біздің жастардың өскелең ұрпақтың ертеңгі деген болашағы, отан қорғаушылардың болашақ, енді осы біздің балаларымызда дейді ғой, осы жастарды ұлтшылдық, отан сүйгіштік тәрбиелеу мақсатында өткізіп отырмыз. Бұл жылда болатын жарыс біздің.
Шарс бағдарламасына сәйкес алдымен барлық командалар саптық дайындығын көрсетті. Олардан кәсіби әскери офицерлер емтихан қабылдады. Жалпы басшылыдан үміткер командалардың бірі Әли ауданынан келген жас шекараша ұжымы. Бұл команда Өтеген Батыр кентінде 2014 жылы ашылған кадет сыныбының оқушыларынан жасақталған. Олар жылда жүлдегерлер қатарынан көрініп жүр. Жасыланда қатыстық былтырғы, онда 2-16 алдық облыс бойынша. Менің 8 балам. Мына біздің 70 жылдық Отан соғыс 70 жылдығы болғанда 7 баланы біз Өскеменге барып, Ресей әскерінен эстафета қабылдап, оны қырғыз әскеріне апарып, қол тапсырып бердік эстафетаға. Халықаралық эстафетаға қатыстық. Әлде көрсеткіштер болды. Жаңа саптық дайындықты өткіздік. Ең жақсы деген баға қойылды. Жүлделі орындардан үміткер командалардың тағы бірі Кербұлақтық Өрендер. Бұл ауданды да жақсы дәстүр қалыптасқан. Мәселен, биыл көктемде олар Қарағанды облысында өткен республикалық айбын әскери патриоттық жиынында қола жүлдегер атанған. Қоғал ауылынан келдім. Осы Талдықорғандағы облыстық жарысқа біздің келмес бұрын біз өзіміздің ауданнан іріктеу жасап, біздің команда жеңіске жетіп, осы облыстық жарысқа келіп отырмыз. Мен өзім осы жарыста саптық көрініс көрсетуге және турникке тартылуға шығамын. Мен өзім әскери адам болғым келгендіктен осындай жарыстарға қалмай қатысамын. Жарыс ертең аяқталады. Әскери патриоттық ойын нәтижесі бойынша топ жарған команда республикалық турнирде өңір намысын қорғамақ. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы. Өткен сенбіде футболдан еліміздің премьер-лига командалары арасында ел чемпионатының кезекті тур ойындары өтті. Бұл жолы жергілікті Жетісу клубы Қарағандының Шахтер командасын қабылдады. Кеншілер ойын басталысымен жүйелі шабуыл ұйымдастырып, алаң иелерінің қақпашысын жиі алаңдатты. Сондай сәттердің бірінде гол соғып алға шықты. Бірінші тайм осылайша Шахтердің басымдылығымен аяқталды. Ал үзілістен кейін жетісулықтар жанкүйерлер алдында барын салып ойнады. Осының арқасында есеп теңестірді. Сол қапталдан Рауль Жалиловтың көтерген добына бұрын жеткен Руслан Степанюк мүмкіндікті қалт жібермеді. Бұдан кейін қос команда қанша тырысқанмен жеңісті жұлып ала алмады. Ойын тең аяқталды. Біз бұл ойын аса күрделі болатындығын алдын ала білгенбіз. Өйткені Шахтер қазір көш соңында қалып қойған. Келер жылы жоғары топтан шығып қалуы әбден мүмкін. Сондықтан алаңда аянған жоқ олар. Ал Жетісу командасындағы кейбір ойыншылар кездесуге дайын болмай шықты. Осының салдарынан бірінші гол қақпамызға кіріп кетті. Үзілістен соң ойынға бір қатар өзгерістер енгізіп жаңа жүйе құрдық. Ендігі мақсат келер матчтарда ұпай жоғалтпау. Қазанның екінші жексенбісі мүмкіндігі шектеулі жандардың мерекесі. Осыған орай Талдықорғанда бәрімізде бірдейміз кемістуді білмейміз атты мәдени спорттық шара ұйымдастырылды. Онда қатысушылар өзара сайысқа түсіп мықтыларды анықтады. Толықтырып тілшіміз Мәдина Берік қыздар қатады. Мүмкіндігі шектеулі жандар күніне арналған мерекелі шараны қоларбаға таңылған азаматтар бастады. Жастар саябағынан ардагерлер саябағына дейінгі аралықты электр жетектің көмегімен жүріп өтті. Оған 10-нан аса адам қатысты. Мерекелік шарада мүмкіндігі шектеулі жандар үшін спорттық сауықтыру ойындары да ұйымдастырылды. Яғни қатысушылар шахмат, дойбы, қол күрес, тоғызқұмалақ секілді спорттың 10 түрінен бақ сынады. Оған 100-ден аса адам қатысып, өзара мықтыларын анықтады. Мерекеде жалпы ең бірінші барлығына осы жақта қатысып атсалысып жүрген адамдарға денсаулық тілеймін. Өзінің алда қойған мақсаттарына алаң қалауымен жете білуге тілектеспін. Әркімнің ойлағаны болсын, денсаулықтары мықты болсын. Жылына бір рет келетін мейрамды мүмкіндігі шектеулі азаматтар бар сән салтанатымен атап өтті. Аясында концерттік бағдарлама ұйымдастырылып, онда әр ұйым өкілдері өз өнерлерін паш етті. Әннен шашу шашып, мың бұралып би де биледі. Осылайша мерекелік шараның көркін қыздырды. Әлеуметтік маңызы бар нысандарда пандустар тексеріліп, подъемниктер деген сияқты тексеріліп атыр. Биыл
қала бойынша 66 нысанда жөндеу жұмыстары жүргізілді, пандустарды ұйымдастыру реттеу бойынша. Сонымен қатар қала бойынша қоғамдық көлікте жағдай реттеліп, бүгінгі күні 10 автобус мүмкіндігі шектеулі азаматтарды қабылдай алады. Шара соңында спорттық сайыстарда топ жарған азаматтарға қала әкімдігі атынан алғыс хаттар мен бағалы сыйлықтар табыс етілді. Мадина Берқызы, Айбек Ақшолақов, Жетісу телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келіп түскен жаңалықтар рет осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.